еуроодақ қазақстан билігі жүргізіп жатқан реформаларды қолдайды біріккен ұлттар ұйымының жарғысын бер күстанған үшін құрметпен қарайды джозеп баррель кездесуден кейінгі брифингте елімізге қатысты осындай пікір білдірді оның айтуынша қазақстан еуроодақтың орталық азиядағы ең ірі сауда серіктесі Бұл 9 айдың ішінде өзара тауар айналымы 29 миллиард долларға жеткен алдағы уақытта қазақстан ауыл шаруашылығы цифрландыру көлік логистика салаларында әріптестікті арттыруға ниетті осы тұста джозеп баррель еуропалық одақ санкцияларының қазақстан экономикасына ешқандай теріс әсері болмайтынын айтты ресейге салынған санкциялар тікелей соғысты қаржыландыратын салаларды қыспақ қалуға бағытталған ауыл шаруашылығы тыңайтқыш өндіруге әсер етпейді бұл мәселе бойынша біз жан жақты талқылау жүргіздік санкциялар үшінші елдердің экономикасына кесірін тигізбейді егер қандай да қиындық болса біз бірлесіп шешу жолдарын қарастыруға дайынбыз